Астанада бауырды алмастыру бойынша ота сәтті өтті. Тұңғыш рет қалалық аурухана деңгейінде жасалған операцияда Ақмола облысының 55 жастағы тұрғынына ұлының бауырының бір бөлігі салынды. Күрделі операциядан бері 10 тәулік өтті. Науқас ананың да донор баланың да денсаулығына төнер қауіп жоқ дейді дәрігерлер. Бұл осыдан 10 тәулік бұрын жасалған операциядан көрініс. Дәрігерлердің қолында бір отбасының тағдыры, ана мен баланың өмірі тұрды. Күрделі операция 14 сағатқа созылды. Пышаққа ілінген соң өмір мен өлімнің арасы тым жақын. Мұны 55 жастағы Хамила жақсы біледі. Ол ажалдан аман қалғанына әлі де сенер емес. Осыдан бір жыл бұрын бауыр циррозы деген диагноз қойғанда үнсіз егіліп, жарық өмірмен қош айтыса бастап еді. Енді дәрігерлер көмегімен баласы донор болып, бауыр алмастырылды. Қауіптің бәрі артта қалды. Олымды ойладым, жас қой. Өзіңізді қинады ғой деп. Не ожидала, что меня спасут. Көп-көп рахмет. Өзіне жарық өмір сыйлаған анасының өміріне үміт отын жағу перзенттік парызы. Сондықтан Данияр донор болуға бірден келісті. Отаның тегін жасалуы да тұрмысы орташа отбасы үшін орасан көмек. Операциядан кейін оянғанда бірден анамды ойладым. Тірі қалмады деген суық ой жанымды түршіктірді. Сосын анам жатқан палатаға алып кіргенде қатты қуандым, толқыдым. Мені мұндай күрделі отаның енді Астанада жасалатыны қуантты. Тегін жасалды. Әйтпесе шетелге шығып, 200 мың доллар төлеп операция жасату отбасымыз үшін қиынға түсер еді. Қазақстанда жыл сайын 5 мыңға жуық адам ағзасын ауыстыруға зәру. Нақтырақ айтсақ, елімізде науқастарға жыл сайын 1200-ден астам бүйрек, осыған шамалы жүрек, 945 бауыр қажет. Тек кедергі біреу, ерікті донорлар тапшы. Қазір тек қана туыстық трансплантациямен қазір жауып жатыр. Негізі бұл банағы трупный трансплантация дейді ғой. Мәйіттерден алынған мүшелерді трансплантация жасау қажет. Ол қазір заңдастырып жатыр. Ең бастысы, отандық трансплантация саласындағы сіресіп жатқан сең қозғалды. Қазақ медицинасы бұл салада да озы жұртпен иық тіресті. Гүлжан Марқабай, Совет Ханжағиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.